Қазақ кинематографиясы орны толмас қазаға ұшырады. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, режиссер, сценарист Сатыбалды Нарымбетов 75 жасында өмірден өтті. Ол кино мен әдебиетте өзіндік суреткерлік әлемін қалыптастырып, соңына тамаша туындылар қалдырды. Оның алдағы күнгі жоспары өте көп болатын. Екі бірдей тарихи фильм түсіру туралы ойлап жүрген дейді әріптестері. Оның бірі сценарий жазылып болып, өндіріске де жіберіліп қойыпты. Сатыбалды Нарымбетовтың туындылары бір-біріне ұқсамайды. Кинода да, әдебиетте де ол өзінше жаңа сүрлеу салуға ұмтылды. Таптаурын болған тақырыпқа жоламауға тырысып бақты. Бір ғана өзінің сценарий желісімен жазылған «Көзімнің қарасы» әлемнің талай айтулы кинофестивальдарының жүлдесін қанжығасына байлады. Әлем киносындағы үздік фильмдер тізіміне енді. Франция киноакадемиясының Жорж Садуль атындағы сыйлығының лауреаты атанды. Туындының желісі қарапайым кеншілер кентінде өрбіп, аккордеонда ойнайтын баланың өмірі суреттеледі. Оның әкесі жапондық әскери тұтқындарды үйіне шақырғаны үшін түрмеге қамалған. Сөзден көрі сезім бай ғой, киноның бір ұтатыны сол сезімді шығаруға болады дейтін Нарымбетовтың өзі. Оның семейдегі полигон зардаптарын баяндайтын «Қыз жылаған» фильмі ұзақ толғаныстан кейін түсірілген дүние болатын. Соның тұсаукесерінде режиссер былай деген еді. Сценарийді әкім ағай екеуміз Тарази, жаңағы біздің өте белгілі қазір жас драматургымыз бар, Роза Мұханованың әңгімесі бойынша жаздық та, бірақ 3 жыл ақша күттік. Толғатып жаттым үйде. Ал енді оның нәтижесі жөнінде нене ашып айтқанда өзінің шығармасына сондай сүйсіне қарайтын режиссерлердің бірі емеспін. Сатыбалды Нарымбетовтың Мұстафа Шоқай, Кенесары хан туралы жазған диссертациясы үшін қудаланып түрмеге түскен тарихшы Ермұхан Бекмаханов жайындағы аманат фильмдері де көрермен ықыласына бөленді. Бұдан өзге ол Созақтан шыққан Гамлет, Балалық шағымның Дон Кихоты, Ауылдан келген күйеу, Ассалому алейкум, Атлантида, Айғай фильмдерінің авторы. Көбінің сценарийін өзі жазып, кино өнеріне бүкіл ғұмырын арнады. Саналы ғұмырымыз қатар өтіп еді Сатыбалды досымызбенен. Сатыбалды Нарымбетов ынта-шынтасыменен бүкіл ғұмырын өнерге арнаған тұлға болды. Өнерден басқаны ол ойламайтын. Сондықтан өнеріне адал болды. Әдебиетке, киноға адал болды. Ол кісінің екі фильміне түстім актер болып. Молитва Лейлаға, оның көзінің қарасына түстім. Сәкен аға мені еркелетіп, мен талисманым деп өз фильмдерін мен тастамайтын. Кішігірім рөл болса да маған беретін. Өз сонда бір ашық, юморға жақын кісі еді. Жанында, тәнінде қазақи. Мына фильмдерінде қазақтың иісі аңқып тұратын. Сатыбалды Нарымбетов қандай дүние жасамасын, сол дәуірді барынша зерттеуге тырысатын. Содан болар оның туындылары шынайы шығатын. Тағы бір тарихи туындысы поляк ғалымы, этнограф зерттеуші Адольф Янушкевич жайындағы фильмін түсіруді жақын арада бастауы тиіс еді. Содан кейін Кенесары хан туралы толық метражды кино түсіру жоспары болған. Қарлығаш Қайыпбекова, Сержан Жұмабаев, хабар 24, Алматыдан.